Қазына қаржысын игеруде икемсіздік танытқан құзырлы органдардың былығы анықталды. Үш бірдей министрлік 51 миллиард теңгені тиімсіз жұмсаған. Есеп комитеті жүргізген бақылаудың қорытындысы осыған саяды. Атап айтар болсақ, білім және ғылым, инвестициялар және ауыл шаруашылығы министрліктері ғылыми жобаларға деп бюджеттен бөлінген қыруар ақшаны талан-таражға салған. 10 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалған 89 ғылыми жоба қағаз бетінде ғана қалған. Яғни өндіріске енгізілмеген игілігін көріп жатқан ешкім жоқ. Бұл аздай осы ғылыми жобаларды ұсынатында, оны қабылдайтында бір адам болып шықтым. Бірағана білім министрлігінде тексеру жүргізген ревизорлар осында бірнеше қулықтың бетін ашты. Грант есебінен қаржыландырылған 41 жобаның ғылыми жетекшілері сол ғылыми кеңестің мүшесі болып шыққан. Яғни өз жобасын қаржыландыруды өздер мақылдап отыр. Мына жерде баспасөз өкілдері бар. Ертең мұны жұрт көреді. Ұятқа қаласыңдар ғой. Ескертуіңіз орынды. Біз бұл деректерді ғылыми кеңес соңғы хаттамадан кейін біліп отырмыз. Қазір үш жобаның орындалуын сараптаудамыз. Жетекшілерін де ауыстырып жатырмыз.